тәрбие еліп оқытқан, өмір деген үлкен жолда тарбаңдар. Бүгін міне қоштасады шәкіртің, әні менен жырына құлақ салыңдар. Қош келіпсіз ақ жолықты аналар, жүздерінен мейірім мен нұр тамар. Алдарында жауқазындай құлпырған, біз алаңсыз балғын шақты балалар. Қош келіпсіз өр тұлғалы әкелер, қырақұсты болашағын әпелер, бүгін міне бастау ұшты қоштасып, азамат боп кешегі сәби еркелер. Алтын үйі мектебім, саған айтар жалғысым көп менің, жүректерге жаққан білім шырағым, мақтан етем сені мәңгі мектебім. Біз жайлы бүгілері келіп отырған шығар, өзімізді таныстыра кетсек, артық болмас еді. 4-ші сынып оқушылары, 23 бала дәл қазір алдарыңызда 4 жыл бұрын алған білімдерін, өнерлерін орта салып бастауышпен қарсыласқалы